Көнеге же продюсер Баян Мақсатқызы өнердегі өмірдегі жақын адамдарының басын қосып, Баянка Ягодка опять тақырыбында өзінің 45 жасқа толуын дүркілетіп атап өтті. Алайда Баян ханымның бұл кешті ұйымдастыруының негізгі себебі туған күн ғана емес. Шында жақындарымды жинауымның себебі менің туған күнім емес, бұл жай ғана сылтау. Басы себеб ол кешудің жаңа бейнебаянның тұсаукесері және жаңа құрамды таныстыру. Олай болса, кешу тобының ізін жалғастырушы үш арумен таныс болыңыздар. Я Наргиз. Меня зовут Балауса. Ләззат. Продюсерлерінің туған күніне орай жиналған қауымға топтың қыздары уәде еткендей жанды дауыста өнерлерін тарту етті. Артынша жаңа бейнебаяндарының тұсауы да кесілді. Айта кетейік, бұл үш арудың өнерден хабары бар. Балауса мен Ләззат Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының студенттері. Ал Наргиз өнер академиясының актриса мамандығын тәмамдаған. Алайда арудың айтуынша ол актрисалықпен бірге ән айтуды қатар алып жүрген. Айтпақшы, қыздар өнер көрсетер алдында қатты қобалжыпты. Әрине, көңіл күйіміз өте қобалжып тұрған болатын ән салғанға дейін. Алайда қазір бір ләззат алдық десек те болады. Ән айтқанымыздан, халықтың алдында өзіміздің дайындығымызды, өнерімізді көрсеткенімізден. Көңіліміз қазір өте жақсы, өте жоғары деңгейде, және де халыққа ұнады деген үміттеміз. Сонда яқ Баян мен Бағым Мақсат қыздарының мектептерінен үлкен сабақпен дайындық алған бұл үш арудың алға қойған мақсаттары да көп. Біз басқа қыздардан ерекшеленеміз деген ойдамыз. Біздің барлықтарымыздың атымыз үлкен тарихта қалады. Біз оған өте тырысамыз. Арманымыз осы біздің продюсерлерімізді жерге қаратпай, олардың атын әр қашанда биікте ұстап, және өзімізді жақсы қырынан көрсету. Бірақ бұл кеште кешеулік аурулар ғана өнер көрсеткен жоқ. Шәкірттерімен қатар Баян Мақсат қызы да жары Тұрсынғалиге ән арнады. Тұрсынғали Мырза да жарының туған күніне бос қол келмед. Барлық жиналған қонақтардың алдында ол да Баян ханымға ән арнап би билеп берді. Ал ғашығының мұндай тосын сыйы продюсердің махаббатын арттыра түсіпті. Тұрсынғалидың сыйлығы қатты таңғалдырды, маған шабыт берді және оған деген махаббатын бұрынғыдан да артты. Ендеше біз де өз кезегімізде қос ғашыққа баянды махаббат Баян ханымға ұзақ ғұмыр тілейміз. Құрметті көрермендер, жаңа кешудің алғашқы ұят емес бейнебаянын YouTube-тегі Гаку TV каналынан тамашалап, өздеріңіздің бағаларыңызды бере отырыңыздар.